Қостанайда мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкерлері жүргізуші куәлігін сатқан. Олардың қолынан арнайы сынақтан өтпегендер де куәлік алып келген. Ал емтиханды алдын ала дайындалған өзге тұлғалар тапсырған. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет Ақмола облысында да дәл осындай заңсыздықтың жолын кесті. Онда сынақ тапсыратын компьютерлер қашықтан басқарылған әшкерленді. Тергеу барысында мыңнан аса жүргізуші куәлігі тексеріліп, жалған анықтамалар жойылды.